жаздырдым пионерский лагерь. Осы қазір дворец Ленина дейміз ғой. Иә. Ал біздің дворец Ленин арқасында пионерский лагерь болды. Бұл жаздырдым, жаңғы үйінді ғой. Иә. Үйін үйін тамақтай. Иә, иә. Сол пионерский лагерьге барғанбыз. Сол пионерский лагерьді көп балалар бәріміз сол лагерьде жүрміз. Сол Ғабиден Мұстафиннің үлкен баласы Қайрат екеуміз бірге болдық. Дәл сол лагерьде түскен фотомыз бар. Сол лагерьде болғанда как раз 22 июнь, 22 июня ғой. Иә. Демалыс күн болды да, сол әке шешеміз келіп балалармен енді кездесіп жүрді. Қалай енді мына лагерьде болды деп. А бұнда әке шешеміз бір уақытта келді де, сосын мынадай бір үлкен трибуна, лестницамен бітіп кетті трибуна бар, бір әйел шықты да сол трибунаға, сосын товарищи, товарищи, началась Великая Отечественная война деді. Сол пионерский лагерьде біз естіп қалдық жаңағы. Как, то есть, бар, вот пионерский лагерь, война началась, вот сейчас забирает всех на фронт. Сол сөз естіген соң, пионерский лагерьіміз жүгіріп барып нәрсемізді алып, бар балалар пионерский лагерьден қашты үйге. Сосын үйге қашып, үйге келсем, папамды әскерге алады дейді. Сосын папам айтты, мені қалай әскерге басыр, мен қалай жолым тұқымын. Қызметке мені алмайды, а қалай маған сенеді үкімет. Ертең бірдеме болса, Қалжаудың тұқымысыз ғой, вредитель, бірдеме жасадыңыз деп айтса да, сосын сізге сенемін, сізді аламыз деді. Хабар келді, трудовой лагерь қалыпты. Бір күн есіктің алдында бүйтіп отырсам, бір солдат келді деген, қарап отырмын, бір солдат келді, речевой мұсақ бүйтіп. Енді жолдан бүйтіп келе жатқанда, аузымды аштым да қалдым. Тура жүрісі папам сияқты. Бір уақытта қарасам, папам келе жатыр. Сөйтсе анау неге қалжан тұқым деп алған трудовой лагерьге алған трудовой лагерьде бәрі жақсы деген соң сосын енді сізді босатамыз деп босатыпты папам қандай болсын әйтеуір оқуды өйтіп етіп бітірдік мынау көшеде бар жерде репродуктор болды малейший бір жаңалық бірдеңе болса от советского информбюро дей ма елдің бәрі тұрып тыңдайды енді оставили такой то город погибло столько білеміз бе білмейміз бе бір бірімізді құшақтап жылаймыз сосын енді әйтеуір үйтіп бүйтіп оныншы класс бітірдім каспиге барсақ маңайына жол өткізбейді басқаға барсақ маңайына жол өткізбейді ешкім понимать етпейді сосын бір күн келіп жатсам ана жақтан бір келіп жатсам завет институт деп жазып отыр че такое завет институт бұл не нәрсе завет институт сосын барып завет институтқа кірдім кірсем ол уақытта алматы өте көп эвакуированный мынау Москва, Ленинград, Киев, орыс, еврейлер өте көп болды. Сосын біз өзіміз мына Байсейітова көш Байсейітовада тұрғанбыз екі бөлмелі үйде, кухня жоқ, ештеңе жоқ, екі бөлме тұрып. Сосын соғыс басталған соң эвакуированный көп болды да бір бөлмені босатыңдар деді. Сосын бір бөлмені жаңағы эвакуированный адамдар тұрды. Екі баласымен тұрды, үш баласымен тұрды, біз бір бөлмеде. Сосын тағы да бізге жарты бөлмені босатыңыз деді тағы да. Бәрі жерде уплотнение болып тұрсын деді соғыс біткен соң елдің бәрі ол уақытта барлық республикадан адамдар келді особенно украина москва ленинградтан көп келді сосын бәрі неинститутқа келіп жаттым мединститутқа барғанда маңайына жолатқызбайды каспийдің маңайына сейфуллина потому что фамилия сейфуллина сосын мединститутқа барсам бір екі орыстың әйелі приемный экзамен принимать это же ответственно, нет документов. Сосын, а что такое завет институт? Что здесь готовит ты? Сосын, знаете, ветеринарных врачей, и зоотехников. А что вы, да вот я хотела, вы примите, ну, пожалуйста, сдавайте, он армельмит сифу, ну, тут он Павел Джалкин армельмит, сдавайте документы, сдадите, мы вас примем где-то. Сосын, оқып жатырым, содан кейін, бір күні лекцияда отырып едім, вас ректор вызывает деді лекцияны мен шақырды сосын жүрегімнен жоққан жоқ менде ректорды не шақырды сосын приемный неғылдым да сосын проходите вас он ждет ректор а кім Дзержинский Александр ең кезекте сұлу әдемілік сұлу болды ол сұлуға деп сосын вы кто я говорю я Сейфуллина вот вы сказали что прийти это вы что ли дочь врага народа сонда ана жақтан мені оқығанда уже біреу жазған неге қалжаудың қызын оқытып жатыр сосын да я дедім как так вот мне осындай осындай меня в Каспий не принимает не полагается заходить в Казгу не принимает ничего ну вот здесь я пришла мне сказали сдавай экзамен
Sözünü cüdavcı verdim. Cüdavcı verdim. Cüdavcı verdim. Cüdavcı verdim. Cüdavcı verdim. Cüdavcı verdim. Келді, мені құшақтап, сипап, сосын әттізін әшті. Деп айттық, сен қазір сабақ келмет еді. Көрім беш күнде. Мен сені спешті шартқызбайым. Я буду следить еді. Ну, көкөй жылы барак народ деді. Қазір көрім беш, она не ходит, мы ее очисти, мы не знаем, где она деп. Сөйтіп, осы заветінші соқсын арқысы бейді.